Былай жүре беруге. Бірдеңе істеу керек, тіршілік істеу керек. Жүр менімен қалаға. Мен саған көмектесіп жіберемін. Қашан инвалидпін деп сылтауратып жүре бересің? Ей, ана қалаңда адам деген құмырсқа емес пе? Көпшіліктен қорқады, сондықтан қалдырып кет. Үйреніп кетеді. Ал, құрметті әріптестер, жаңа басшымен таныстырғым келіп тұр. Бекен мырза, құтты болсын. Маған бастық боласың деп ескертпедің ғой. Адамдардан ұят емес пе? Неменеге соларды ойлайсың? Айдаладағы біреулер. Сен кім ойлайды, айтшы, менен басқа? Өзің үшін өмір сүрсінші. Қалғандарына мә! Мә, қалғандар бәріне мә! Міне, мә, бәріне, міне, міне, өзің үшін өмір сүр. Сен айтып тұрған критерияң бәріне келіп тұр. Сенімді адам ғой. Иә. Былай ақыл есі дұрыс адам ғой. Менен ақылды ол. Көз жүгіріп шықсаң болды ғой негізі, оны түсінбейсің бәрібір. Ей. Оған общение керек, социумға үйрену керек. Менімен ғана сөйлеседі, басқа ешкіммен сөйлеспейді, тем более қыздармен. Оу, тамағыңды уақытылы ішпе, кеш ұйықта, кеш оян, адам болса адам. Мен ауылға қайтамын, апарып тасташы. Сен өзің қатты басты сезініп кеткен жоқсың ба? Мен сені не үшін алып келгенімді айтайын. Тимур, керек емес.